Шымкенттің беделді кәсіпкерлері көрме орталығында бас қосты. Жиынға 3-ші мегаполистің әкімі Мұрат Айтенов те қатысып, бизнестегі күрделі тақырыптарға қатысты пікірін білдірді. Жалпы Шымкенттің кәсіпкерлерін қандай мәселе алаңдатады? Айтенов оған қатысты не дейді? Осы және өзге де тақырыптарды арна тілшісі тарқатсын. Атамекен өңірлік кәсіпкерлер палатасының бастамасымен Шымкентте бизнес өкілдерімен ауқымды мәжіліс өтті. Жиын мақсаты кәсіпкерліктегі жүйелі мәселелерді талқылау үшін қолға алынған. Бұл ретте алқалы отырыста сөз алған Шымкент қаласының әкімі Мұрат Дүйсенбекұлы Шымкенттің республика бойынша кәсіпкерлік саласындағы деңгейін айтты. Айтеновтың айтуынша Шымкент қаласы еліміз бойынша кәсіпкерлікте алдыңғы қатарда. Тіпті бизнестің жүру сатысын салыстырмалы түрде қарастырса, Алматы қаласымен кең ілесіп отыр дейді. Ең бастысы қазір мемлекет тарапынан бүгінгі күнде кәсіпкерліктерге үлкен талпынысқа бару үшін бір құралдар дайындау керекпіз. Ол қазіргі қандай құралдар? Ең бастысы мына Шымкент қаласында өнімді терең өңдеу үшін мына көршілес өңірлердің азық түлік шығарып жатқан өнімдерін қалада терең өңдеуге мүмкіншілік бар. Сол себептен біз мына биылғы жылы Бозарық деген үлкен агроиндустриялық аймақтың аумақты ашып жатырмыз. Мына биыл оның инженерлік инфрақұрылымы 100% аяқталады. Бүгіннің өзінде мына сұранып жатқан компаниялардың бәрі кәсіпкерлер уже кіріп жатыр. Ең бастысы бізде екі мақсат. Бірінші, біз өзіміздің қалада керек өңдейміз. Екіншісі, бұны импортты түсіру мақсатта отыр. Одан қоса біздің қаламызда жалпы 880 гектарлық 5 үлкен индустриялық аймағымыз бар. Оның толымдылығы 90% асып отыр. Ол да өте қуаныштылыққа келтіреді. Бұл біздің қаламыздың жалпы инвесторлардың қызығушылығын артып отырғанын көрсетіп отыр. Сол себептен мына биылғы жылы тағы қосымша 2 жаңадан индустриялық аймақ, ол жұлдыз индустриялық аймақ, екіншісі Бозарықты айттық. Қосымша мына біздің әлеуметтік экономикалық аймағымызды сестилі, оны тағы да бір 179 гектарға ұлғайту. Және оңтүстік индустриялық аймақты да оны да ұлғайтамыз. Нәтижесінде 749 гектардан аса біз қосымша тағы индустриялық аймақтар ашамыз. Тағы да бір үлкен жобамыз бар. Біз өткен жылы бұны бастап кеттік. Қазір осы жобаның сұранысы ұлғайып жатқаннан кейін бұны да ары қарай жалғастыратын болатынбыз. Ол мына мемлекеттік бағдарламадан басқа мына жергілікті бағдарлама аштық. Іскер қала деген. Оның тиімділігі, бірінші мақсатымыз оның. Бірінші, тоқтап тұрған өндірістерді ары қарай жаңғырту. Екіншісі, ол мына шағын және орта кәсіпкерлерді қолдау. Бұл жерде қандай құрал көмегі? Бірінші кезде мына тоқтап тұрған үлкен өндірістердің егелерімен келісіп, оны жалға беріп түсу. Шағын және орта кәсіпкерлерге. Оны бірінші жылы 75% жергілікті бюджеттен өтеп береміз. Арендасын. Екінші жылы 50%, үшінші жылы 25%. Қосымша айналма қаражатқа 1%-дан 10 миллион теңгеге дейін көмек, 2%-ға дейін, бұл 50 миллионға дейін айналма қаражат береді. Бүгінгі жиынға келген Шымкенттің кәсіпкерлерінің қарасы қалың, бәрі дерлік белгілі кәсіби иелері. Және бұл жиында өздерінің өнімдері мен тауарларын көрмеге қойып, келушілерге ұсынды. Негізінен кәсіпкерлер ел экономикасының алға жылжуына қарқынды әсер беретін қоғам өкілдері. Бұл тұста кәсіпкерліктің Шымкент қаласына жеткен жетістіктері де аз емес. Дәлірек айтсақ, 2022 жылға кәсіпкерлікті қолдауға мемлекеттік бағдарлама аясында 15,7 миллиард теңге қаржы бөлінген. Бүгінде оның Шымкент қаласында 11,1 миллиард теңгесі игеріліп, 2998 жобаға қолдау көрсетілген. Жаңа және орта бизнестің өздеріңіз көріп отырсыз, бізде жұмыс құны қамтылғандар саны да, бүгінгі таңда өндіріліп жатқан өнім көлемі де, целом доля МСВ, ВРП жыл сайын өсіп келе жатыр. Бүгінгі күнде 42,3% бізді құрап жатыр Шымкент қаласында. Келесі слайдта қарайтын болсақ, жыл сайын бізде мемлекеттік бағдарламаларды іске асыруға көптеген қаражат бөлініп жатыр. Былтырғы жылдың өзімен салыстырғанда биыл 30%-ға артық ақша бөлінді. 15,7 миллиард теңге бізде осы дорожная карта, бизнес, экономика, просвещение, осы бағдарламалар шеңберінде қаражат бөлінді. Бүгінгі таңда 3000-ға жуық жоба осы мемлекеттік бағдарламалардың шеңберінде қолдау тауып отыр. Оны слайдтан көріп отырсыздар.
Жалпы бұл да біздің кәсіпкерлікті дамытуға жасалған мемлекет тарапынан үлкен мүмкіндіктер, осыны тереңге пайдалануға мүмкіндік бар. Келесі, жалпы бізде мынау жұмыспен қамту жол картасы деген жаңа бағдарламамыз бар. Бұл бағдарлама шеңберінде 1,5 миллиард теңге қаражат бөлінді. Бүгінгі таңда 129 жоба осы бағдарлама шеңберінде қолдау тапты. Міне біз барлық саланы талдадық. Ең көбіне сауда және қызмет саласында біздің кәсіпкерлеріміз осы бағдарламаның шарапатын көріп жатыр. Келесі бағыт жаңа Мұрат Жүнбекұлы айтып өткен бізде істер қала бағдарламасы. Бұл істер қаланың бағдарламаның негізгі идеологиясы өздеріңіз көріп отырсыз. Бірінші кезекте біз жеңілдетілген несие берудің жаңа тетігі. Сондай қалада тоқтап қалған кәсіпорындарды қайта жандандыру. Яғни біз 1%-ден 10 миллион теңгеге дейін, 2%-ден 50 миллион теңгеге дейін кредит береміз. Бірінші механизм. Екінші механизм жыл сайын ол арендасының ақшасын біз өтеп береміз мемлекет тарапынан. Яғни бұл дегеніміз кәсіпорынға да тоқтап тұрған бизнеске де үлкен қолайлы мүмкіндік. Міне осы жобаның аясында біз пилоттық режимде Silk Alliance деген өзімізді Трубмаш холдинг деген көп жылдан бері тоқтап қалған кәсіпорын болатын. Оның 4000 квадрат метр бос тұрған зданиясын біз пайдаландық. Қазір соны 7-10-10-ға жоқ жоба іске асып жатыр. Соның нәтижесінде 120 жаңа жұмыс орны құрылды. Біз алдағы уақытта да міне жаңа айтып өткен қайнар майды білесіздер. Қанша жылма жыл жұмыс істеп келіп қайнар майымыз тоқтап қалды. Сол қайнар майда қазір 10,5 мың квадрат метр пустой зданиясы тұр. Сол 10,5 мың квадрат метрге біз 100-ге жуық осы шағын бизнесті 100 квадрат, 200 квадраттан бөле отырып, оларға да мүмкіндік жасап берейік деген осындай бастама көтердік. Енді өздеріңіз білесіздер, мынау қаламызда қорғасын зауыты бар, үлкен шлакты. Қазіргі таңда ол шлакты қайта өңдеп, ол орнын босатып жатыр. Сол босаған орынға жеке инвестордың есебінен жаңадан промышленный площадка құрылысы басталды. Яғни міне жылма жыл бірінші кезең биылғы жылы 27 мың квадрат метр өндірістік алаң саламыз деп жатыр. Ол жерде 100-ге жуық жоба орналасады. Келесі жылы қосымша 100 мың квадрат метр өндірістік алаң пайда болады. Бұл да біздің көп жылдан бері экологиялық мәселеміздің шешілуі. Екіншіден шағын және орта бизнестің ары қарай өркендеуіне үлкен мүмкіндік деп білеміз. Келесі өздеріңіз білесіздер, күні кеше өңірімізге мемлекет басшысы сапарында да айтты, Шымкент қаласы инвестициялық мүмкіндігі жыл сайын артып келе жатыр. Даже қарапайым ғана статистикалық цифраға қарайтын болсақ, 2019 жылы Шымкент қаласында 195 миллиард инвестиция тартылды. Әзір қарасаңыздар, жыл сайын 25-30% артып келе жатыр инвестицияның көлемі. Биылғы жылдың өзінде қазір 530 миллиард теңге жоспарлағанбыз, соның өзі 276 миллиард орындалды. Жылдың соңына дейін 530 миллиард қаламызға инвестиция тартылады деген толық нақты сенім бар. Бұл өткен жылдың салыстырма қарағанда 2.7 есеге өсіп келе жатыр. Негізгі инвестициялардың барлығы мына слайдта тұр. Жеке инвесторлардың тарапынан бізде 80% инвестиция сол тараптан келіп жатыр. Яғни алдағы 5 жылдыққа да біз үлкен жоспар өзімізге қойдық. Яғни біз алдағы 5 жылда қаламызға 6.1 триллион теңге инвестиция тартуды көздеп отырмыз. Яғни жылдық өсімі орташа есеппен 25%-дан жыл сайын артып отырады. Міне өздеріңіз қарап отырсыздар, біздің инвестиция тартудағы негізгі пулымыз бар. Қазіргі таңда 2.6 триллион теңгеге 283 жобамыз бар. Бұл жоба күн сайын артып келе жатыр. Қаламыздың қазіргі жағдайын көріп отырсыздар, көптеген жағдайлар жазылып, өндірістік алаңдар пайда болып жатыр. Соны пайдалана отырып біздің көптеген жергілікті, өзіміздің отандық инвесторлар, шетелдік инвесторлар үлкен қызығушылық арттырып отыр. Шағын және орта кәсіпкерліктің даму көрсеткішін тамашалап болған соң, әкім Әйтенов кәсіпкерлердің уәждерін тыңдауға уақыт бөлді. Бұл тұста бизнесмендер мәселелерін әкімнің назарына бірден ұсына кетті. Ең алдымен Береке корпорациясының бас директоры Еркін Күл Оспан Алиев битум тапшылығына қатысты проблеманың барын айтып Әйтеновке жеткізді. Бұл өзекті мәселеге әкім Әйтенов келесідей жауабын берді. Яғни бұл сауалға қатысты көтерілген мәселе Шымкентте ғана емес, республика бойынша күрмеленген түйткіл екенін айтты. Былтырдан бері айтып жатырмыз, битум мен солярка жөнінде бізге мәселе өте көп, кедергілер болып жатыр. Былтыр да осы уақытта осы мәселені көтергенбіз, ол шешімі тапқан жоқ. Каспий битумынан біз битумды аламыз, ол Каспий битум өзінің өңіріне 108 теңгеден шығарып жатыр. Бізге 220-230 теңгеден келеді. Одан бері уборка вагонов бар, чистка вагон деген, одан кейін жолда реал сервис деген бар. Осында бар болса, нысана деген жолды өздері кесіп-кесіп алған, солардың барлығына жол ақысын төлейміз. Сонымен 230-240-250-ге дейін барады битумның бағасы. Соляркада да сондай болып жатыр. Соляркада біз күнделікті қолма-қол әрбір машинені алып барып, сол заправкадан құйып жатырмыз. Қазір ол мүмкін емес. Үлкен кәсіпкердің жолы осы соляркының кесірінен жұмыстарымыз тоқтап жатыр. Егер өзімізде жылжымайтын базадағы экскаватор, каток, мысалға погрузчиктарға біз канистрамен, бочкамен алып тасып кеп құйып жатырмыз. Сондықтан біздің осы мәселемізді
şişip verseniz de biz ministerge deyin çıktık. Bırak bu mesele почему da şişilmey jatır. Bizde tükeli sol zavodpen kelisim şartı koyup verseniz bitumdan yani salyarkı jönünde kelisim şartı tükeli osunday kasıpkerlerge jol açıp verseniz. Jalpı Respublikada bolup jatkan mesele. Yani bunu prezidentimizin özü baklava koyup versin, ministerlikten atkarıp jatkan. Bırak degenmen başka öngörlerge karaganda bugün günde dizel jetkizildi. Bugün günde bizde jarday tıraktılau. Başka öngörde kıyımdau. Ve biyıl biz jumıstı na asfalttauda biz erterek bastadık. Bizde 80-90% jetti kalan asfalttandı. Biz kazanda bitiremiz. Şimdi düşünün ki siz zavodunuz arpa satay diyorsunuz. Bırak bugün günde 90% asfalttın bari köşemde. Biz erterek alıp ötken jıldağı kemçilikterdi biyil eskerip biz aldınama jumıs jasadık. Dırıs pa pekizden? Al kelesi meseleni Arnatek Şaukerçilik Şektevli Serktestiğinin direktörü Abilkasım Aytışan kötürdü. Kasperdin aytuınşa jer uçaskelerin jalga alu boyunca bir qatar kıyındıktar bar görünedi. Bizim kalada 265 jekemeşik azir zaprak son. Sonun 80'in dominant это Şinoil, Газпром, сондай бар ғой енді. Қазэнерги 80-і қалған 180-і жекеменшік. Ал енді сіздерге ұсынсын да осы қаланың әкімдігіне. Неге аналарға барлық 90% беріліп, қалайтын бәрі? 80 аз есте. Мәке, 80 аз есте неге 90% шыққан салық беріліп те, қалай отқан? А 10% да аз есте бөліп. Ол дұрыс емес. Біз кеше ғана Ес Қазақстанды жаңа заттатқан кезде осыдан құтыламыз деп осындай жағдай сатты. Енді бүгін таңда 265 заправканың 80-ін 90%-ын ішіп жатыр да қалғанын жаңағыдай қалғанын жарып тарап беріп жатыр. Ол ешкімге жетіп жатқан жоқ. Ол бір. Екінші мынандай үлкен мекемелерге осындай үлкен мекемелерге прямой доступ беру керек сатып алуға. Сіздер прибыль үшін қоймайды. Это обозначено. Onun bəri-bəri bar, qarau kerek. Kerek bolsa onu tağı teren qabıldap qaraymız biz. Ötken jılda salıştırganda başqa ömürlerde elektr quwatı köbeygen. Tek qana Şirkent qalasında bizde toqtatdı. Köbeytken jok. Gazlı elektr quwatın qalğanda. Kebir jerde bizde da tüştü da kaysızlar. Onu tüldü. Endi jawap beremiz. Dizel turalı da qazir. Ol tek qana bizim qaladagı mesele bolup turgan jok. Respublika boyunca turgan mesele. Осылайша кәсіпкерліктегі өзгерістер мен мәселелер көтерілген жиында сала тақырыптары тереңінен қозғалды. Бұдан бөлек жас кәсіпкерлер өздерінің ұсыныстары мен жобаларын ұсынды. Бұл тұста Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы басқарма төрағасының орынбасары, Шымкент қаласы кәсіпкерлер палатасының директоры Тимур Нақыпбеков аталған ұсыныстар мен проблемалар назарға алынатынын айтып отыр. Шапағат Уәлиханқызы, Райымбек Әмзе, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.